Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Асель, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видео сабақта біз мынандай әдемі украшение тоқитын боламыз. Ол үшін бізге жіп керек, ең алдымен жіп, қайшы, крючок және моншақ керек. Ал онда бисмилля деп бастаймыз. Ең алдымен бастапқы петля тоқып алып, енді 20 воздушный петля, 20 ауа ілмегін тоқимыз. Воздушный петлядан кейін ең бірінші тоқыған петляға біріктіру петлясымен біріктіреміз. Соединительный петля. 20 воздушный петля. Енді тағы дәл ортасына жаңағы соединять еткен жерге тағы бір соединительный петлямен біріктіріп аламыз. Міне, енді қыздар, мына шеңбер сияқтының ортасынан тоқимыз. 21 столбик без накида. Осылай айналдырып тоқып шығамыз. 2, 3, 4, 5. Мына жерге дейін біреуін айналдырып 21 столбик без накида тоқимыз. бір столбик без накида тоқып болғаннан кейін екінші доңғалаққа ауысамыз. Дәл бұған да солай 21 столбик без накида тоқимыз. Екінші дөңгелектегі бірінші петлясына соединительный петлямен соединять етеміз. Келесі петляға тағы бір соединительный петлямен соединять етеміз. Енді 3 воздушный петля, 2, 3. Енді келесі петлясына соединительный петлямен соединять етеміз. 1, 2, 3. Келесіне осылай соединять етеміз. 1, 2, 3. Келесіне осылай соединять етеміз. Міне. Сонда қыздар бізде мынандай әдемі ажур шығады жаны. Енді осылай айналдырып тоқып шығамыз соңғы 2 петляға дейін. 2 петляны соединительный петлямен біріктіреміз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.
Міне қыздар, соңғы екі петля қалды. Енді осы екі петляны соединительный петлялармен біріктіреміз. Міне осындай шеттері ажурный домалақ шықты. Келесі дөңгелекті де солай тоқимыз. Бастапқы екі петляны соединительный петлямен біріктіріп аламыз. Біреу, келесін енді келесі дөңгелектен екі петлямен тоққаннан кейін 3 воздушный петля, келесі петляға соединять етеміз. Осылай бірінші тоққанымыздағыдай тоқып шығамыз. Міне қыздар, осылай ажур тоқимыз. Бұны да соңғы екі петля қалғанша тоқимыз. Екі петляны соединительный петлялармен біріктіреміз. Қыздар, екі петля қалды. Міне осы екі петляны осылай соединительныймен соединить етеміз. Енді қыздар, жібімізді примерно бір 20-30 сантиметрдей ұзынырақ қылып кесіп аламыз. Мына жіпті келесі петлядан соединительный шығарып, өткізіп, жіпті тартып аламыз. Міне. Мынандай жерім болдық дөңгелегін. Енді астынан шығатын мынандай лентасын тоқимыз. Бастапқы петлямызды бастап аламыз. 27 воздушный петля тоқимыз. Екі накид және төртінші накидпен бір столбик тоқимыз. Тағы екі накид. Енді келесі петляға тоқимыз. Тағы екі накидпен бір столбик. Тағы біреу тоқимыз. Екі накидпен бір столбик. Енді бір накидпен тоқимыз. Біреу, екеу және үшеу. Енді накид іліп 3 полустолбик тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу. Енді 3 столбик без накида тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу. Енді бір соединительный петля. Енді қыздар, мына жақта тоқығанымызды мына қатарда қалғанына керісінше тоқимыз. Енді 3 столбик без накида, 3 полустолбик, 3 столбик с одним накидом и соңында 3 столбик с двумя накидами болу керек. Не соңғысы 3-ші столбик. 1, 2, 3, 4 воздушная петля. Бірінші петля соединять етеміз. Енді қыздар, жібімізді кесем. Инемен жіпті столбиктардың ортасынан осылай өткізіп, енді осылай орталарынан өткізіп, жібімізді тартып, артық жіптерді кесіп алып тастаймыз. Қыздар, бұны біз мына тоқыған бірінші элементіміздің арт жағына осылай қоямыз. Бұны инемен тігіп қойсаңыздар да болады. Болмаса, мен құсап орап қойсаңыздар да болады. Осылай енді екеуін бірге ораймыз дәл ортасынан. Міне осылай ораймыз. Енді
моншағымызды инемізге жіпті өткіземіз. Жаңағы орап отырған жібімізді инеге өткіземіз. Енді дәл ортасына осылай қойып бірге ораймыз. Ортасынан осылай кіргіземіз инені. Дәл ортасынан бір фиксация жасаймыз. Моншақтарымыз жылжып кетпес үшін. Ортаңға. Енді жоғарғы жағынан кіргіземіз инені. Жоғарғы жағынан бір фиксация жасаймыз осылай. Және астыңғы жағынан біреу. Қыздар, осымен мастер-класс аяқталды. Осындай әдемі бантик украшениямызды бітірдік. Енді артық жіптерін жасырып кесіп алып тастаймыз. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.